Так, окей, барлықтарына сәлем, болашақ IELTS тапсырушылар. Бүгінгі талдау бізде European Transport System деген екінші passage, қиындылығы жағынан екінші деңгейде, ең қиын мәтін емес, ең жеңіл мәтін емес, орташа деңгейдегі мәтін. Окей, бізде жалпы берілген неден басталады? Бізде бірінші тапсырма list of headings, то есть бізде параграфтар бар, A, B, C, D, E, G, H, I. Әрбір параграфке сәйкес өзінің атауын табу керек. Мысалы, параграф F бізде V, I, то есть бұл рим цифрын алатын болсақ, бұл бізде 7 деген сан. Бізге әр параграфтке есім табу керек. Headings дегеніміз есім. Мысалы, бізде параграф бар, соған байланысты қай есім, қай атауды қойсақ болады сол параграфке байланысты. Бірінші бізге параграфтерді оқып алу керек. Бұл жақта барлығын оқып керек емес, әр параграф оқимыз, содан кейін соған ұқсас дұрыс жауапты іздейтін боламыз. Так, А параграфын оқып алайық. А параграфында негізі айтылған әңгіме ол заманауи ақпарат технологиялары, мына жақта негізгі нәрсе ол. Although modern information technologies can reduce the demand for physical transport by facilitating teleworking and teleservices, the requirement for transport continues to increase. Міне осы ең негізгі ақпарат осы параграфте. Және the number of cars in European Union roads saw an increase of 3 million cars each year from 1990 to 2010. And in the next decade, the EU will see a further sustainable increase in its fleet. Сонда жалпы айтылған нәрсе ол машиналар саны өседі. Осы туралы әңгіме айтылған. Соқтан, мысалы, fresh and important long-term goal. Жоқ, long-term goal деген туралы ақпарат жоқ. Charging for roads, charging, transport methods, сондай туралы ақпарат жоқ. Changes affecting the distances goods may be transported. Goods туралы ақпарат жоқ. Taking all steps necessary to change transport patterns. Steps, change деген туралы әңгіме болған жоқ. The environmental cost, environment туралы ақпарат болмады. The escalating cost of rail transport туралы әңгіме болмады. The need to achieve transport rebalance, қажеттілік, rebalance, жоқ, ондай әңгіме айтылған жоқ. The rapid growth of private transport, осы жауап дұрыс болу керек, себебі бізде әңгіме машиналар саны өсет деді. Машиналар саны өсет. Соқтан бұл жақта бізде 8. Мен біздің арабша сандармен жаза бердім, солай ыңғайлы. Келесі paragraph B. As far as goods transport is concerned, growth is due to a large extent to changes in the European economy and its system of production. In the last 20 years, as internal frontiers have been abolished, the EU has moved from a stock economy to a flow economy. This phenomenon has been emphasized by the relocation of some industries, particularly those which are labor-intensive, to reduce production costs, even though the production... міне, то есть бізде мына жақта тауарлар туралы, экономика өзгерді, азайтты, шығындарды азайтты, алыс болса да, міне 100 километр алыс болса да, тауарлар, экономика деген тақырыптар. Соқтан бізде long-term goal емес, charging деген зарядтау туралы әңгіме болмады. Changes affecting the distances goods may be transport. Осы үшінші жауап дұрыс. То есть бізде тауарлардағы дистанция өзгерістер соған қалай әсер етеді. Сол жайлы ақпарат айтылған мынау B параграфында. Сонда мына жақта 3. Так, келесі параграф C. Бұл жақта бізде айтылған негізі қалай айтайын, the strong economic growth is expected in countries which are candidates for entry to the transport flows. Кандидаттар туралы статистика, мына жақта статистика бізде берілген, саны өсет деген сияқты. Так, кандидаттар и статистика. И бізде белгілі бір статистика. Сонда бізде
fresh important жоқ, charging туралы әңгіме жоқ. Так, 3 бізде кетті, 8 бізде кетті, екеуі кетті, оған қарамаймыз. Taking all the steps жоқ, ол туралы жоқ. Environment туралы жоқ, rail transport туралы жоқ, rebalance туралы жоқ, plans to develop major road networks жоқ, restricting road жоқ, transport trends in countries awaiting EU admission. Я, осы туралы ақпарат бізде бар. То есть бізде міне countries awaiting EU admission, то есть кандидаттар, міне кандидат мемлекеттер міне тұр. И сол кандидат мемлекеттердегі транспорт трендтар. Ол бізде міне статистикада көрсетілген транспорт трендтар, көрсетілген сол мемлекеттердегі, именно кандидат мемлекеттердегі транспорт трендтар көрсетілген. То есть транспорт статистикасы. Так, бұл бізде 11, я. Бұл бізде 11, ол бізде C. Ол бізде C. Келесі біз D-ға өтеміз. D параграфында бізде не айтылған? Так, new imperative, sustainable development offers an opportunity for adapting the EU's common transport policy. This objective, agreed by the Gothenburg European Council, has to be achieved by integrating environmental consideration into community policies, shifting balance. The ambitious objective can only be fully achieved by 2020, but қызық олар жетті ме екен? But proposed measures are nonetheless a first essential step towards. Так, окей, бұл жақта бізде жоспар 2020-ға дейін жетуіміз керек, 2040-қа дейін жетуіміз керек деген сияқты жоспарлар. Fresh and important long-term goal. Я, осы А жауабы дұрыс болу керек. Ой, біріншісі дұрыс болу керек. Я, мақсат, ұзақ мерзімді мақсат. Ұзақ мерзімді мақсат, типа 2020-ға дейін бүйтеміз, 30 жылда сөйтеміз. Long-term goal, ол міне бізде тұр 30 жыл деп. 30 жыл дегеніміз long term. Бұл ұзақ. Бұл ұзақтау. Соқтан осы I жауабы дұрыс. D бізде I жауабы. Келесі E. Paragraph E. Paragraph E-ға көшейік. 1998 energy consumption. Так, energy consumption 28% CO2. According to экология туралы, химия туралы, қаншаға өсті, қаншаға төмендеді, осыған байланысты бір ақпарат. Так, мынау бізде кетті. Так, зарядка туралы әңгіме жоқ, қадамдар туралы жоқ. Міне environmental costs of road transport. Я, сыртқы қоршаған ортаның бағасы, немесе шығындары транспортқа байланысты. То есть қоршаған орта шығындары. Я, бізде CO2 өседі, CO2 өсті. То есть міне бізде нақты көрсетілген. Міне, то есть транспорт секторы бізде 28% CO2 жасайды. Бұл зиян. According to the latest estimates, if nothing is done to reverse, егер ештеңе болмаса CO2 emission from transport can be expected to increase 50%. Тағы да өсет. То есть бұл бізде сыртқы ортаның шығындары, қоршаған ортаның шығындары. Келесі параграф бізде F. Параграф бізде F. Қайсы болады? At the same time, greater efforts must be made to achieve a model shift. Such a change cannot be achieved overnight. All the less so after over half a century of constant deterioration in favor of road. This has reached such a pitch that today rail freight services are facing marginalization with just 8% of the market share and with international goods trains struggling along at an average speed of 18 km per hour. 3 possible options have emerged. Так, бұл бізде мына жақта rail freight туралы айтылған, осы болуы мүмкін. Так, бұны оқып жіберейік. Мүмкін, мен айтып тұрған жоқпын, сол жауап дұрыс деп. The escalating cost of rail transport. То есть пойыздың шығындарының өсуі, немесе пойыздың бағасының өсуі. Escalating дегеніміз өсу. То есть бұл туралы әңгіме айтылды ма? Marginalization with this 8% of market share. Generation goods struggling along. Так.
мына жақта бізде тек қана ол туралы айтылмаған, еще бізде қадамдар туралы айтылған. At the same time, greater efforts must be made to achieve a model shift. Міне, белгілі бір қадамдар жасалуы керек, үлкен өзгеріске жету үшін. Ондай өзгеріс бір түнде бола алмайды. All the less, so after over a half a century, constant deterioration in favor of road. Three possible options have emerged. Так, taking all steps емес, так, environmental cost емес. The need to achieve transport rebalance. Осы жауап бізде дұрыс болу керек. То есть қажеттілікті көрсетіп тұр. Бізге қажет транспорт жағынан өзгерістер енгізу, осының себептері көрсетілген. Сондықтан мен ойымша мынау бізде параграф. F бізде 7. Мен міне дәлелде қойыппын ғой оны. Параграф F бізде 7. Оқымаппын ғой оны. Окей. Так, F бізге керек емес екен. Все, параграф G керек сразу. Параграф G. Кеттік. Параграф G. The first approach would consist focusing on road transport solely through pricing. This option would not be accompanied by complementary measures in other modes of transport. In the short term, it might curb the growth in road transport through the better loading ratio of goods vehicles and occupational rates of passengers vehicles. Ну, бізде бұл жақта міне айтып тұр. Азайту керек деді, пассажирларды азайту керек, машиналарды азайту керек деп айтылып тұр. However, the lack of measures available to revitalize the model possible азайту керек деп жатыр. Соқтан бізде қай жауап болады? Так, жетіні тоже сызып тастайын мен. Charging for roads жоқ, ол емес. Improving, жақсарту туралы әңгіме болған жоқ. All the steps емес. Ол жақта тек қана бірінші қадам. Environmental cost of road transport. Жоқ, ол туралы әңгіме жоқ. Rail transport туралы әңгіме жоқ. Restricting road use through charging policies alone. Осы X 10-шы жауап дұрыс болу керек бізде G-да. 10, то есть бізде шектеу жолды зарядталу саясаты, тек қана зарядталу саясаты арқылы. Осы жауап бізде болу керек. In short term, the first approach would consist of focusing on road transport solely through pricing. Міне, бағасы арқылы әсер етеді деді, тек қана бағасы туралы. Solely деген осы тоже сөз маңызды, ол only'дің синонимі. This option would not be accompanied by complementary measures in the other modes of transport. In the short term, it might curb the growth in the road transport through the better loading ratio of goods vehicles and occupancy rates of passengers vehicles expected as a result of increase in the price of transport. However, the lack of measures available. Осы, то есть тек қана осы әдіс арқылы, ол бізде осы 10 болып табылады. Кешірім сұраймын, charging бұл жақта зарядтау емес, charging бұл жақта қымбат баға қою арқылы. Осындай мағынада. То есть charging, pricing екеуі синоним, alone, solely екеуі синоним. Сразу бірінші сөйлемінде осы бізде X жазылып тұр. Paragraph H. Ол бізде келесі шешім туралы. The second approach also concentrates on road transport pricing, but is accompanied by measures to increase the efficiency of other modes. Better quality of services, logistics, technology. However, this approach does not include investments in new infrastructure, nor does it guarantee better regional cohesion. It could help to achieve greater uncoupling than the first approach. But road transport would keep the lion's share of the market and continue to concentrate on saturated arteries despite being... Так, бұл жақта кетіп қалды. Жауабы басында тұр. Second approach also concentrates on road transport pricing. Ол да бізде бағаға байланысты. But it is accompanied by measures to increase the efficiency of other modes. Осы. То есть бізде жақсарту и баға туралы. Міне ол екіде charging for roads, міне жолдарға төлеу, және жақсарту басқа транспорттерді. Қазір мен осыны сөзбе-сөз көрсетейін енді. Міне
on road transport pricing, міне charging деген төлеу, pricing деген төлеу, but is accompanied by measure to increase the efficiency of other modes. Ол бізде мынау болып табылады. Қайда кетті? Improving other transport methods. Бәрі сөзбе-сөз бізде тұр. Сонда paragraph. Қандай? Paragraph H бізде 2. Paragraph H бізде 2. И paragraph I бізде үшінші подход дейді. Which is not to compromise a series of measures ranging from pricing to revitalizing alternative modes of transport and targeting investment. And this integrated approach will allow the market shares of the other modes to return to the 1998 levels and thus make a shift of balance. It is far more ambitious than it looks, bearing in mind the historical imbalance. Окей, так. Бұл жақта бізде исключениемен кетеміз. Taking all steps necessary to change transport. Мүмкін. Environmental costs ол бізде кетіп қалды. Escalating costs of rail transport емес. Plans to develop major road networks. Major road networks туралы ақпарат жоқ. 11-ді уже істеп қойдық, 10-ды уже істеп қойдық. Сонда бізде біреу қалды. Taking all the steps necessary to change transport patterns. Taking all the steps. This integrated approach, taking all the steps in synonym, which is not to compromise a series of measures, ranging from, то есть әртүрлі әдістер, pricing-тан бастап, revitalizing alternative modes of transpортқа дейін. Әртүрлі әдістер, taking all the steps necessary to change transport patterns. Барлық қадамдарды олар жасайын деп жатыр. Осы, тоқсан бұл бізде IV, бұл бізде 4, я? Бұл бізде 4. Окей. Так, келесі бізде true, false, not given. True, false, not given. Так, біріншісі. The need for transport is growing despite technological developments. Осыны іздейміз. Need for transport is growing despite technological developments. Осы өте маңызды нәрсе бұл жақта. То есть growing өсіп жатыр, дамуға қарамастан. Негізі, то есть дамуға қарамастан деп бостан-босқа айтпады, себебі бәрі дамыған сайын транспортта даму керек қой. It is difficult to conceive a vigorous economic growth without an efficient transport. The requirement for transport continues to increase. Also бар бізде, despite the technological development. Despite не синонимы, although modern information technologies. Although технологиялар бар болғанына қарамастан, бізде requirement өсіп жатыр. Бізде талап өсіп жатыр. Қажеттілік өсіп жатыр, технологиялық дамуға қарамастан. Бұл бізде true. Келесі. To reduce production costs, some industries have been moved closer to their relevant consumers. Шығындарды азайту үшін кейбір салалар көшті жақынырақ тұтынушыларға жақынырақ көшті. Көшу, салалар деген сияқты нәрселерді іздейміз енді. Так. Салалар, так. Industries бізде тұр. Industries тұр. Relocation бізде тұр. Салалар көшіп жатыр. И айтып тұр жақынырақ тұтынушыларға. Осыны іздейміз енді. Particularly those which are labor intensive, to reduce production costs, even though the production site is hundreds or even thousands of kilometers away from the final assembly plant. Away from users. Users деген тұтынушылар. Тұтынушылардан алыстап кетті дейді. Тұтынушылардан.
салалар көшіп жатыр, бірақ олар тұтынушылардан алыстап жатыр. The production site is hundreds or even thousands of kilometers away from users. Бізде жазылып тұр. The reduce have been moved closer. Жақынырақ көшіп жатыр. Жоқ, олар алысырақ көшіп жатыр. Бұл бізде false. Келесі. Cars are prohibitively expensive in some EU candidate countries. То есть, машиналар қымбат дейді кейбір EU кандидат мемлекеттерде. То есть, Еуропалық одаққа кандидат деген кіргісі келетін мемлекеттерде машиналар қымбат дейді. То есть, EU кандидат деген жаңа бір параграф бар еді. Міне, in countries which are candidates, так, машиналар қымбат дегенді іздеу керек енді. Машиналар қымбат деген ақпарат жоқ. Соқтан бізде 24 not given. Так, келесі. The Gothenburg European Council was set up 30 years ago. Готенбург Еуропалық Council установкасы болды, басталды 30 жыл бұрын. Готенбург дегенді іздейміз. Жаңа мен көргем оны. Міне, Готенбург деген тұр. 30 жыл бұрын. 30 жыл бұрын. 30 жыл бұрын деген нәрсе жоқ. 30 жылдан соң деп тұр мына жақта. То есть, will 30 жыл, 30 жылдан соң. Готенбург 30 жыл бұрын деген ақпарат жоқ. Ондай ақпарат жоқ. Біз білмейміз. Соқтан 25 ол тоже бізде not given. Келесі. 26. By the end of these decades, CO2 emissions from transport are predicted to reach 739 billion tons. Так. Осы 100 жылдықтың соңына дейін, осы ғасырдың соңына дейін көмірқышқыл газының эмиссиясы 739 миллиард тоннаға дейін жетеді деп болжанған, predicted, болжау. Так, осыны іздейміз. Міне 739 деген мен көріп тұрмын, параграф иді. Бірақ 730, так, дұрыстап оқып алайын. 739-ға жетеді деп тұр. Reach, жетеді. Осы ғасырдың соңында. Тағы да бір ақпарат бұл жақта. Соқта осы ғасыр деген сөздерді іздейміз. Жоқ, 739 бұл 1990 жылы болған нәрсе. Міне, 739 бұл 1990 жылы болған нәрсе. Ғасырдың соңында соқтан жоқ, 739 бұл 1990-ға қатысы бар нәрсе. This decade, то есть бұл 2100-ның соңына дейін. 739 бұл бізде 1990-ның соңына дейін. Соқтан бұл бізде false. Болып табылады. Окей. Бұл бізде European Transport System деген керемет мәтін болды. Сандарға толы, ақпараттарға толы, әрине соған қарамастан қатты қиын емес, логично отырып бәрін істеуге болады. Окей, сабақ ұнаса лайк пен комментарийлеріңді күтем, және келесі уақыттарда кездескенше.